сарбазға қамқорлық жергілікті әскери басқару органдарынан басталады елімізде аналардың жүрегі сарбаздар аналарының кеңесі республикалық қоғамдық бірлестігі бар Ойымның өкілі түркістан облысы қорғанс істері жөндегі департаментінің облыстық жинақ пунктіне барып әскерге шақырыушылармен арнайы кездесті олардың тұрмысымен танысты қоғамдық кеңес қызметкерін департамент бастығы полковник нұрмаханбет Дүсебаев өз орынбасарларымен қарсы алды кездесу барысында облыстық қорғаныс департаментінің басшысы белсенді жанға мерзімді әскери қызметке шақыруды өткізу ұйымдастыру жұмысы шарттары және тәртібімен жеке танысуға мүмкіндік берді танысу барысында қоғамдық бірлестіктің өкілі әскерге шақырушылар психологиялық тестілеуден өтетін және әскери бөлімдердің өкілдері жеке әңгімелесулер өткізетін кабинет аралап шықты казармалық үй жайларды аралау кезінде Шариф Ахмет ахметжанқызы әскерге шақырушылармен әңгіме жүргізді олардың жинақ пунктіне қатысты әсерлері мен пікірлерін сондай ақ әскери қызметке бару мотиві мен психологиялық көңіл күйлерін білді